Bir iki. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qayrli kech. Hurmatli o'quvchilar xavmi. Va alaykum assalom. Selam. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'a şükür. Yaxşı. Özleriniz alaysınlar. Қазір бастаймыз иншалла. 20 адам көрсін, ең болмаса. 17 адам. Салам дейді. Алейкум ассалам. Сіздер нені алейкум ассалам хабарландыруды көрдіңіздер ғой барлықтарыңыз. Жақсы, онда сол бойынша жұмыс істейміз. Барынша көп оқушыларға айтылсын. Осын алдында бір трансляция бар, соны қарап көріңіз, е? Осы біз мынаны бітірейік сабақты соңғы сол кезде. Жиырма болдық. Ерін барсын ба дейді. 19. Қайтадан тақырыптан тыс сұрақтар қойған. Тақырыптан тыс болғанда қандай сұрақ мысалға? 18. 17. Сіздер азайып барасыздар ғой барыңыз сайын. Он алты. 15. 17. 17. Тыңдап тұрмын. Сіз математика саласымен қашаннан бері айналысып келесіз? Математика мен осы екінші жыл ғой. Он тоғыз. Он сегіз. Түсіріп болғасын мүмкіндік болса оқуға тест сала аласыз ба? Тест сала аламын деп айта алмаймын, өйткені ол нені өңдеу керек болады. Ой, онда шала бастайық. Оның алдын аса қатты мінедіңіз дейді. Иә, әрине мен ештеңе білмейдім, ұмытып қалғандығым. Жалпы бүгін саласыз ба иншалла? Иә, иншалла бүгін мүмкіндік болып жатса, бүгін салып жібереміз ғой. Ал рұқсат болса бастайық. Енді 21 адам болған екен. Менеджерге берілгенін жаза беремін, иә? Дәптерге сөйтіп шығарып кете береміз. Бірінші есеп теңдеуді шешіңіз деген бізге модульдік теңдеу берілген. Так, біз бүгін талдайтын нұсқа 35 07. Бірінші есеп.
1 қосылған 2x тең 43 деген теңдеуді шығару керек. Бұл өте оңай теңдеу, модульдік теңдеулер. Екі рет ашамыз. Ассаламу алейкум, мынау қай жылғы кітап дейді. Мынау ма? Білмейсіз бе не мынаны? Көрмей жүрсіз бе? 3507 деген биылғы кітаптар ғой сіздің. Промен жазатқан кітаптарыңыз ғой. Сонымен, бірінші, ештеңе өзгермейді, дәл осылай көшіреміз. Тең 43. Енді, бірді мына жаққа азайтамыз. Сонда 2x тең 42 болады. Енді 2-ні бөліп жіберсек, x тең 21. Міне, бір жауап шықты. Осы жылғы емес қой дейді. Анала. Көрдіңіз ғой, келесі енді 1 қосылған 2x тең, енді мынаны минус қылып ашамыз, минус 43. Сонымен 1-ді былай қарай өткіземіз қазір, минус қып, сонда минус 44. Сонда x тең, минус 44 екі бөлсек, минус 22. Сонымен есептің жауабы 21 және минус 22. Ол бізде қазір айтамын қай нұсқада тұрғанын. Так, минус 22 мен 21 ол бізде сын нұсқасы. Келесі есеп бізде қазір теңдеулер жүйесі. Ол орнына қоя салуға болады, ешқандай қиын емес. Міне, x пен y-ді әкеліп орнына қоя саламыз деген сөз. Мысалға x-тің орнына 1-ді қойсақ, y-тің орнына 4-ті қойсақ, минустан шығып кетеді бізде. Қараңыздар, мына жерге x-тің орнына 1 қойсақ 3 болады. 3-тен 4-тің 4 дәрежесі 256. Ол минустан шығып кетеді, яғни болмайды деген сөз. Бұны қойсақ, ол жерден де минустан шығады. С-ны қоямыз. 3-тің кубы бізде қанша? 27. 27-тен 16-ны азайтсақ 77 емес ол да. Енді 4. Дан 4-тен 1 дейді. 4-ті қойсақ 81. 81-ден 4 азайтамыз. 77 мұны. Дығы келіп тұр. Дығына келіп тұр. Мынау келмей қалады. Сонымен есептің жауабы Д нұсқасы. Екінші есеп. Енді келесі. Үшінші есеп. Өрнектің мәнін табыңыз. Мен нәрсеге жазайын. Так, логарифм 4, логарифм 2. Көрінбей қалды ма, не болды ма? Көрініп тұр ма? Пульсировка системе қалды ма, несе болды? Енді бұлында есептерді біз сол жақтан бастап шығарамыз. Мұна жақтан бастап шығарамыз. Мұнаның өзін біз жеке есепте боламыз. Логарифм 2. 4 дәрежелік түбірасында 2. Енді мұнау бізде өте оңай. Мұна жерде дәрежелерді жазып шығасыламыз. Мұнау 2-нің 4-тен 1 дәрежесі. Мұна жақта 2-нің 1 дәрежесі. Ол ештеңені өзгертпейді. Сонымен 4-тен 1-ге теңеген таптық. Онда мынаның орнына біз 4-тен 1-ді қоямыз. Сонда логарифм 4, 4-тен 1 деген өрнек шығады. Енді 4-тен қанша дәрежесі 4-тен 1 десек, ол бізде әрине минус 1 деген сөз. Есептің жауабы А нұсқасы. Үшінші есеп. Үшінші есепте бізде логарифмдік. Так, 4-ші есепте логарифмдік теңсіздік берілген. Логарифм негізінде 3, 2y азайтылған 7, кіші 2-ден. Мынада теңсіздік шығару керек. Біріншіден логарифм деген келді. Теңдеу болсын, теңсіздік болсын. Бірінші анықтау облысын ескеру керек. Анықтау облысы дегеніміз мына саны 0-ден үлкен әрқашанда. Болды, анықтау облысы кетті. Енді өзіне келеміз.
Algoritm özün bir manası var. Mana san, mana. Mananın nanca derecesine teng. Yani 2y-7 kişi tam bu özgürmeydi. Ülken no, birden ülken san. 2'nin 3'ten 2 derecesi 9. Деп, біз жүйе шығарамыз болды. Сонымен минус 7 мына жаққа 10 болып барады. Сонымен 2-ге бөлсек 3,5 болады. Мынау мына жаққа плюс болып барса 16 болады. 2-ге бөлеміз 8 болады. Сонымен 3,5-нан үлкен. Осын 8-ден кіші. Мен екеуін қиысқан жері мына есеп 3,5 мен 8-дің арасы. О, x x бұл кетті. Y қой, y. Әрине. X деп кеттім. Мынандай болып тұрады енді, ренжісі. Енді бізге бұны шығар деп айтқан жоқ. Бізде жауап мынандай болып тұр. Иә, бізге енді сұрап отыр. Сұрақ мынандай, қараңыздар. Теңсіздіктің ең үлкен бүтін шешімін табыңыз дейді. Теңсіздіктің ең үлкен бүтін шешімі. Ең үлкен бүтін шешімі негізі мына жерде 8 болу керек, бірақ 8 болмайды. Неге? Өйткені мынау жай жақша тұр. Егер тік жақша болғанда жауап 8 болатын еді. Яғни 8-дің алдында тұрған сан ол 7 ғой бүтін. Міне, яғни есептің жауабы 7. Ол бізде бонус қасында тұр. 4-ші есеп. Келесі. 5-ші есепте бізде тағы да логарифмдік теңсіздік берілген. Осы теңсіздікті шешеміз қазір мен берілген жағдай. Логарифм негізі 7-ден 1 саны x кіші, логарифм негізі 7-ден 1 саны 3-ден 1. Мына теңсіздік шешу керек. Жаңа да айттым, ең бірінші бізде логарифмде анықталуы осы ескеріледі. Яғни бізде бірақ логарифм бар, е, x бар. Осының анықталуысы, мына x 0-ден үлкен болу керек. Болды. Енді екі жақта да логарифм бірдей, негіздері қысқарады. Бірақ қысқарып атқан негіз бірден кішкентай. Сондықтан таңба өзгереді қас. X үлкен 3-ден 1-ден болады. Мына көп оқушылардың қатесі осы жерде, мына таңбаны ескермейді. Сонымен болды, есептің жауабы мына жерден қазір шығады. 0-ден үлкен 10-ға қарай, 3-ден 1-ден үлкен. Екеуі қиылысқан жер, есептің жауабы 3-ден 1-ден плюс шексіздікке дейін болады. Жай жақшамен, сосын тік жақшамен қойып қоймаңыздар, өйткені ондай да жауап бар. Бұл бізде е нұсқасында. Келесі 6-шы есеп, өрнекті шандарыңыз, тригонометриялық өрнек берілген. Синус альфа минус 3π бөлінген 2 минус косинус альфа. Енді бұл бізде келтіру формасы. Келтіруді еске түсірейік. Шеңберді еске алу керек ол үшін бірінші. Шеңбер. Міне, минус 3π бөлінген 2 дейді, қараңыздар. Минус 3π бөлінген 2 деген сөз. Немесе мынау таңдай болса, негізі ыңғайсыздау, бұлай. Негізі шығарған. Сондықтан мынаны біз қазір екеуінің орнын ауыстырып аламыз. Сондықтан мынаның алдына минус шығарайық. Минус синус 3π бөлінген 2 минус альфа деп жазып алсақ, мынау мынаның келтірген кішкене оңайырақ. 3π бөлінген 2 деген, біріншіден 3π бөлінген 2-де функция өзгереді. Кез келген функция өзгереді. Синус косинус өзгереді. Так, косинус альфа деп жазып қояйық. Алдында минусты қойып қоямын. Енді 3π бөлінген 2 деген мына жер, міне 270 градус. Енді альфа минус десе, біз артқа жүреміз. Артқа деген былай тригонометрияда. Сағат тілімен. Сонымен бұл неше ширек? Үшінші ширек. Үшінші ширекте синустың таңбасы минус екенін жақсы білетін шығармыз. Яғни мынаның алдына тағы минус қою керек деген сөз. Сонда мынаның алдында минус пен плюс болады.
Сонымен минус косинус альфа. Яғни мына екеуі қазір жойылады да. 0 болады есептің жауабы. Ол бізде E нұсқасында тұр. Так, келесі. 7-ші есеп. Түсінікті болып жатыр ма? Сұрақ. Осы бірден қойып отыра беріңіздер, мен қарап отырмын. 7-ші есеп. Лайк қойып отырсаңыздар болды. Так. 3-тен 1 арк тангенс тұмбырасты 3 қосылған 2-ден 1 арк тангенс минус тұмбырасты 3 бөлінген 3 минус 6-дан 1 арк косинус тұмбырасты 3 бөлінген 2. Я мен өшірмеймін, трансляция ол сақталып тұрады 24 сағат бойы. Немесе оны үлгермесеңіз мен ВКонтакте қоямын группаға. Мына есепті шығару керек, қараңыздар. Енді бұл есеп негізінде оңай. Бұл есеп мынандай есеп қой, мына кеседегі мәнін білесің ба деген есеп. Енді көп оқушылардың бірден айтайын, қиналатын жері 30 градуста тангенстің мәні қанша десең болды, сол жерде отырады. Үш ұшақ градус бар айналдырған 30, 45, 60 деген. Соны жаттай алмай жүрміз. Тұбырасты 3-те тангенстің мәні. 3-тен 1 деген бізде коэффициент қой тұра береді. Тұбырасты 3-те тангенстің мәні қанша бізде? Пи бөлінген 3. Міне. YouTube-қа қоямын. Құдай қаласа. Енді қосылған 2-ден 1. Арк тангенс қайтадан минус тұбырасты 3 бөлінген 3. Енді тұбырасты 3 бөлінген 3-тегі мәні тангенстің минус пи бөлінген 6. Сондықтан алдындағы плюсті ол минусқа жібереді. Көбейтілген. Дұрыс па? Минус пи бөлінген 6. Енді минус ары қарай 6-дан 1 арк косинус. Так, косинус тұбырасты 3 бөлінген 2-дегі мәні пи бөлінген 6. Кеседегі мәнін жақсы білсек болды, ары қарай оған есеп болды. Енді мына жерде біріншісінде 3 пен 3 9 болады. Азайтылған пи бөлінген 12 азайтылған пи бөлінген 36. Ортақ бөлім 36-ның өзі болады. Сонда мынаған 4-тен береміз, 3-тен береміз. Тең. 4 пи азайтылған 3 пи азайтылған пи. 0 шығады. 0, 0 бөлінген 36 ол әрине 0. Сонымен есептің жауабы бізде 0 шықты, ол бізде С нұсқасында. Келесі. Бізге бір функция берілген. Y-тен косинус. Мына жерде бір кішкене түсініксіз әріп берген. Негізі сигма ма, сондай бір деген ол. Түбір астында x-тің 4 дәрежесі қосылған 2x квадрат. Мына функциясы тақ па, жұп па, соны анықтау керек. Міне. Өзің көрсетесің ғой. Жалпы косинустың өзі әрқашан да жұп. Е, оны білеміз. Енді мынаған келейік. X-тің 4 дәрежесі жұп. 2x квадрат жұп. Жұп функцияға жұп функция қосса, ол жұп болады. Ол түбір астында тұрма, не тұрғанына қатысы жоқ. Жұп функция әрқашанда ол кез келген жерде кез келген функцияны жұп қылып жібереді. Сонда мынаның барлығы жұп болғандықтан бұл амал жоқ жұп болады деген сөз. Б. Келесісін қашан талайсыз дейді ғой, асықпасыңшы. Мынаны бітіріп алайық та. Так, 9-шы есеп. Так, бізге нүкте берілген. А 7 мен минус 2 деген. Осы нүкте арқылы өтетін және OX өсіне перпендикуляр болатын түзудің теңдеуін жазыңыз дейді. Мынандай есептер өте көп келіп жатыр. Мынау өте қарапайым нәрсе, қазір мен көрсетейін сіздерге. Мысалға, мына нүкте қай жерде тұр? 7-де минус 2 дегенбіз. Мысалы мына 7 болсын,
Minus 2 ne cür olsun? Yani mana nokta A noktası. 7 de minus 2. Yani osadan manağın perpendicular deyip o x'ke. Sonda mana o. Yani mana tüzüdüm. Nesin? Tengdeğini sorab atam. Neden ötüp tur? 7'den ötüp tur ma? Yani x teng 7 eseptin cevabı. Ol bundan oğan esep yok. Al eğer dal osı esep nanday olsa. O y'ye perpendicular dese. O y'ye perpendicular dese, onda o y'ye qaray. Bu perpendicular jürgizemiz. Neden ötüp tur? Minus 2'den. Al bu kezde cevap ne olatın edi? Y'ten minus 2 olatın edi. Sonuçta o. Sonda qarapayım nerse bol. Tuğunç esep. Kelesi 10. Көбейтуді орындаңыз дейді. Түбір асты x қосылған түбір астында y. 2 түбір асты x қосылған түбір асты y. Көбейту, яғни жақшаны ашып шығу ғой. Болды. Ананың жауабы ма? Қаз 9-ның жауабын айтып кетті бұл. X тең 7 деген бізде d. Ол d. Так, 10. Жақшаны ашайық, бұл өте оңай. Түбір асты x-ке 2 түбір асты x-ті көбейтсек, мына екеуі түбір асты жауап кетеді, 2x болады. Қосылған мына екеуін көбейтсек, түбір астында x-y болады. Мына екеуін көбейтетін болсақ, 2 түбір астында x-y болады. Мына екеуін көбейтсек, түбір асты жойылады, y болады. Енді бізде мына екеуі, иә, бірдей ғой. Түбір асты x-y, түбір асты x-y олар қосылады. Sonda eseptin cevabı 2x qosulğan na 2 3 bolat. Bunu eseptin cevabı o bizde qazir aytamın d nusqası. Onçı esep. Kelesi 11-ci esep bizde qozğalısqa baylanıstı arnalğan esep. Qayıq, yani özen ağısı men жүретін есептер былай. Моторлы қайық, міне, моторлы қайық. Өзен ағысымен 36 км жүреді. Ағысқа қарсы 28 км жүреді. Иә? Барлық жолға 6 сағат 30 минут жұмсаған. Қайықтың меншікті жылдамдығы 10 км. Меншікті деген сөз өзінің жылдамдығы деген сөз. Ағыстың жылдамдығын табыңыз дейді. Енді қараңыз. Ағыспен жүрген жолды біз S1 деп белгілейміз. Ағыспен жүрген жолды арқашанда S1. 36. Ағысқа қарсы жүрген жолды S2 деп белгілейміз. Ол бізде 28. Енді бізде былай деп отыр. Барлық жолға дейді. Яғни барған жол мен қайтқан жолға. Барған жол T1 болады. Қайтқан жол T2 болады. Ол 6 сағат 30 минут деген сөз. 6 жарым сағат деген сөз. Ана минутта сағатқа айналдырамыз ағышын. Міне, T1 қосылған T2 тең 6 жарым. Мына қозғалысқа байланысты есептердің барлығы дерлік осылай T арқылы шығатын. Уақыт беріледі, сол уақыттың формасы арқылы шығады. T1 дегеніміз не формада? Физикада бар. T1 дегеніміз S1 бөлінген V1. Оны білетін шығарсыз. S1 бар, V1. Енді бұл есептің негізгі мағынасы мына V1-де жатыр. Бара жатқан кезде өзен ағысымен жүрген кезде. Мына қайықтың жылдамдығына мынау өзен ағысы қосылады. Мына өзен ағысы белгісіз. Көрдіңдер ме? Сонда мына былай болады. Т1-ді жазамын. S1 36, оны бөлемін бара жатқандағы жылдамдық 10 қосылған x. Енді қайтып бара жатқан кезде Т2 ол 28 жүрген. Енді қайтып бара жатқан кезде мына қайықтан ол не істейді? Азайтылады, яғни қайыққа қарсы шығады жылдамдық. Сондықтан азайтылады. 10 минус x болады, тең 6 бүтін 10-5. Ал теңдеу. Енді бұл теңдеуді ары қарай шығаруға болады, немесе бұның оңайырақ жолы жауаптарын орнына қойып шығу. Иә? Жауаптары былай берілген бізде. А 3, Б 2,5, С 5, Д
4 E 2. Mən bu cavabların oranına qoysaq tez çıxatma. Yəni məsəl 3-ü qoysaq qarınızlar. Qoyduğun bir təsiri 13-i 36 13-ə bölünməyir. Yəni 3 ola bilməz deyirsiniz. Niyə? Biz 6.5 çıxıb görürük oranı. 3 olmaz deyirsiniz. 2.5-ni qoysaq 12.5. 12.5-da 36-ya bölünməyir, nağdı bölünməyir, sayı çıxmaydı. 5-i qoysaq 15, ol da 36-ya bölünməyir 15 deyin. 4-ü qoysaq 14. 36 da 14-ə bölünməyir. Yə? 2 qaldı indi. Qarağızlar 2-ni qoyaq. 12, 36 12-ə bölünədi. 12-ə bölsək 3 olar. 2-ni qoyuram mən. Nol 8. 28-i 8-ə bölsək 3.5. Mən 6.5, sonra biz onu çıxarıb vaxtı qurtpay cavabda ona qaysaldıq. Yeni nusxası hesabın cavabı. Екінші есеп. 3x минус 1 қосылған 3-тің x дәрежесі қосылған 3x плюс 1 тең 12x минус 1 қосылған 12-нің x дәрежесі деген теңдеуді 3 еселенген түбірін табыңыз. 3 еселенген түбірі. Еселенген түбір деген сөз, яғни мына жерде жауапты қазір 3-ке көбейтіп қойған ғой, түсіндің бе ол? Иә, 3 еселенген деген сөз, мына негізгі мына теңдеудің жауабын 3-ке көбейтіп қоясаң, мына жақта. Сонда біз мына әрқайсысын 3-ке бөліп шықсақ, теңдеудің жауабы шығу керек деген сөз. Яғни біз орнына қойып шығарсаңыз бұнда. Мысалы қараңыздар. 3 деген жауап тұр, мына бұл нұсқасында. Осыны 3-ке бөлсек, яғни мына теңдеудің жауабы 1, иә? Сол 1-ді қойып көреміз. Мүмкін ол жауап бола алатын шығар деген сияқты. 1-ді қойып көреміз. Сонда 3-тің 1-ден 1-ді алсақ 0, 3-тің 0 дәрежесі 1. Қосылған 3-тің 1 дәрежесі 3. 1-ге 1-ді қоссақ 9. 1-ді қойсақ, иә? 1-ден 1-ді алсақ 0, 12-нің 0 дәрежесі 1. 12-нің 1 дәрежесі 12. 13 тең 13 міне шықты. X-ның орнына біз нені қойған кезде шықты? 1-ді. Неге біз 1-ді қойдық? Өйткені мына жерде жауапта 3 еселеген соң жауабын. Иә, сонда 3 болып тұр ғой жауап. Сіздер 1-ден кішкене ыңғайырақ сандарды қоюға тырысу керек. Мына 1-ді қоямайсың, неге? Өйткені мына 1-ді 3-ке бөлсең, 3-тен 1-ді қою қиын ғой. Мына жерде оңай 3-ті қоюға болады, 3-ке бөліп 9-ды қоюға болады мысалы. 9-ды 3-ке бөлсең 3 қой. Со екі санды қойып көру керек та, бірінші оңайларын. Егер олар келмесе, сосын мына сандарды қою керек. Егер шығару керек десеңіздер, мына шығаруға болады негізі қазір. Бірақ ол уақыт алатын сияқты. Кете береміз ары қарай. Он үшінші теңдеп шығарайық. Мұнда. Керек емес дейді. Аха, жарайды. 13-ші теңдеу. Логарифм 3. Негізінде 24 қосылған 3-тің x дәрежесі тең. Бір шығарып қойдыңыз ба? Мен көре алмай қалдым. Енді қайталап көресіз ғой. 13-ші есепке қараңыз. Бұл жерде де орнына қоя саламыз қараңыздар. Оңай ғой, теңдеу деген нәрсенің жақсы жері осы. 1, 2, минус 1, 4, 0, бәрі оңай сандар. Қоя берсеңіз болады. Мысалға 1-ді қойсақ, иә, қараңыздар. 3-тің 1 дәрежесі 3. Иә? 24-ке 3-ті қоссақ 27. 3-те 27 дейді. Ол 3-ке тең ғой. Енді 1-ді мына жерге қойсақ, 1 қосу 2 ол да 3. 3-тің 3 дәрежесі тең 27 деп тұр. Яғни дұрыс жауабы А нұсқасында тұр. Жауабы А. X тең 1. 1-ден тауып алдық. Бұны шығаруға да болады. Мен әрі қарай, өйткені біз оңайырақ жолын қарастырамыз. Келесі бізде тригонометриялық теңсіздік шешу керек. Тангенс 28 үлкен 1-ден.
14. Neyin? Tengsizlik. Tangensin tengsizliklerini biz herine kezilgen tengsizliklerden nemen çıkarımız? Şengbermen. Şengber karanızlar. Tangens tangaların koyamız. Plus minus. Tangensin tengsizliğinde tek nas şengberden ın jağına olanladı. Birge ten deyip. Birge ten deyip bizde 10 sanlı 1. Sonra plus ke qarab bir sıxsılat. Ya mana. Mana. Bir sıxsılat bunun kese degen mənini yazsa salamız o pi bölüngen 4. Endi tañba ülken ülken bolsa nadan joqarı qara ketemiz ya. Al joqarı jaqta ar qaşanda pi bölüngen 2 bar. Nede? Tangensde. Bilen jarstar. No, plus çeksizdigi. Eger kişi dese minus çeksizdik degen jaqta. Sonmen endi esepin javobini yazamiz, biroq bizde o 25x arqali yoziladi. 25x tisti pi bo'lingan 4 qo'shilgan pn, tangens men kadangensda pn qo'shiladi. Mana ikkovini yozamiz da pn pn deb yozamiz. Endi mana 25 ga bo'lib chiqamiz barini. Sonda esepin javobi chiqadi. Pi bo'lingan 25 bo'lingizda 4 ning qasiga keladi 100 bo'ladi. Mana pn bo'lingan 25 pi bölüngen 50 pn bölüngen 25 эсептин жообу ал бизде кай нускада е нускасында тур эсептин жообу так келеси 15 15-чи эсеп. Так, бұл бізде шексіз кемелі геометрия прогрессияны алған есеп. Қосынысы 3-тен 4-ке тең, ал екінші мүшесі 4-тен 1 болатын шектеулі шектеусіз кемелі геометрия прогрессияның 3-ші мүшесін төменгі жауаптардан көрсетіңіз. Яғни 3-ші мүшесін табыңыз деп сұрап жатыр бізде. Берілген жазайын. Қосынысы 3-тен 4-ке тең. Геометрия прогрессия. Шексіз кемелі геометрия прогрессияның. Екінші мүшесі 4-тен 1. Осында болса, бізге B3-ті тап дейді. Үшінші мүшесін табыңыз. Жалпы геометрия прогрессияда өзі бірақ формула бар. Естеріңізде болса, ол S-тен B1 бөлінген 1 азайтылған Q деген формула. Я, мына жерде B1. Мына осы формула қолданылады. Енді бұл жерде бізде S бар, B1 мен Q жоқ, иә? Енді B2 дегенді не үшін берді? Осыларды табу үшін. B2-ні ашайық. B2 дегеніміз неге тең? B1 көбейтілген Q. Так, осы жерден B1-ді тауып алсақ болады. Осы жерден. B1-ді тауып алайық. Сонда 1 бөлінген 4 Q болмай ма? B1. Енді осы B1-ді мына жерге қоя саламыз. Кешірсіздер. Енді осы бір мына жерге қойсақ S тең, яғни 3-тен 4 тең. Мынаны қоямыз ғой, сонда 1 үстінде қалып кетеді. 4 Q 1 минус Q. Орнына қойдым мен бұл жерде. Бізде Q ғана қалды мына жерде белгісіз нәрсе. Бұл ары қарай бізде пропорция, сонымен дискриминант шығаратын сияқтымыз ғой. Қараңыздар, 3 тең, яғни бірінші мыналарды көбейтіп алайын, немесе 3 тең, номинал көбейтіп 3, 16 Q минус 16 Q квадрат. Міне, енді мынаны барлығын мына бетке өткізейік, өйткені алдында минус тұрған. Сонда 16 Q квадрат минус 16 Q болып барады, мынау плюс 3 болады. Тең 0-ге. Ары қарай дискриминант шығарамыз ау деймін. 256 азайтылған 16 көбейтілген 3 көбейтілген 4. Сонда бізде қателеспесем қазір 64 шығайын деп тұр. Ол бізде 8-дің квадраты. Так, енді Q-ды табамыз. Q тең
16 plus minus 8 bölünген 32. Ay faktörünü bilesiz. Biz sorakta kendirek koysanızlar. Yine jeden kubu tabayık. Eğer kosu olsa, azaytu olsa mesela, azaytu olsa 16'dan 8 azaytamız. 8, 8 ben 32 kalıptı. 4'ten 1 şartın. Ku. 1 ku. Екіншісі, қосамыз, қаз, 24 болады. 24 пен 32-ні 8-ге қысқартсақ, 4-тен 3 болады. Мен ку 2-ге шықты, мен көрдіңіз бе? 4-тен 1 және 4-тен 3. Яғни, мына B3-те 2 болады, қаз. Сонымен B3-ті B2 арқылы табамыз. B3-тен болады бізде B2 көбейтілген ку. B2 бізде берілген 4-тен 1 көбейтілген, мысалға Kudu 4'ten 1 de olatın olsak, onda cevabı 16'dan 1 şart. 1 cevap. 1 cevap. 2. cevap. Kudu 4'ten 3 de olsak, onda cevabı 16'dan 3 şart. Esepten cevabı 16'dan 1, yani 16'dan 3. O bizde A nüshasında dur. Міне, осындай есеп берілген екен. Кішкене күрделірек енді мойындаймын. Келесі. 16 функцияның экстрем нүктелерін табыңыз. F от x тен x куб минус 3x квадрат функциясының экстрем нүктелерін табыңыз. Экстрем нүкте дегеніміз туынды, иә? Туындаға байланысты есеп. Былай, есін ережесін айтып кете салайын мен бірден. Туындысын табамыз. 3x квадрат минус 6x. Осыны 0-ден үлкен деп біз өсу аралығын табамыз. Өсу аралығын табамыз. Сонымен бізде 3x қазір жақын сыртына шықса, x минус 2 қалады. Мынадан 0, мынадан 2. Енді осыны қазір интервалға саламыз. 0, 2, плюс, минус, плюс. Енді қараймыз, қай аралықта функция өсіп жатыр. 0-ден үлкен деп тұр, яғни плюс аралықта функция өсіп жатыр. Яғни плюс деген аралықтарға мынандай өсіп жатқан стрелка қойылады. Значит, минуста не істеп отыр ол? Кеміп жатыр деген сөз болды. Сонда мынау таудың ұшында тұрған нүкте деп айтсақ болады, мысалы, бұл максимум болады. Ал мынау түбінде тұрса таудың, ол минимум болады. Есептің жауабы. Енді іздейік, ол қай нұсқада тұр. Мына камера. 0 максимум болу керек. 0 максимум. Ал 2 минимум болу керек. A nüshası. Yine. Çünkü doğru. Şimdi bunda есептерді, мен сіздерге айтайын, бағана да айттым, мен қарап тұрып жауабын айта салу деген ол мүмкін емес, қараңыздар, өйткені 0 деген жетеді міне. 0, 2, 0, 2, барлық жерде бар. Қайсы максимум, қайсы минимум екенін бүйтіп қарап тұрып, ой, шығармай таба саламыз деген әңгіме, ол өтірік әңгіме. Кәдімгідей оны тақырыпты бүйтіп түсіну керек. Орнына қой. Қалай орнына қоясыз? Қалай орнына қоясыз? Келесі 17-ші есеп. Ромбқа байланысты. Ромб диагоналдарының айырмасы 10 см. Ромбты бірінші сызайын мен. Сейчас самый мен режимімізде. Ромбқа ұқсамадым, ұқсамадым. Ромб дегеніміз диагоналдары өзара перпендикуляр және барлық қабырғалар өзара тең төрт бұрыш. Барлығы тең өзара. Бізге айтқан қабырғасы 25 дейді. Қараңызда. Мынау бізде тік.
Енді менеджері жазып қойын, қаз D1 минус D2 екі диагоналдар айырмасы 10 деп болған. Мына жерде бір оңай есепті оңайлатып жіберетін жері бар. Мынау 25 гипотенуза. Тұрсыздар ма? 25. Яғни қандай катеттер болуы мүмкін, мына 25 шығатындай деп ойлатын болсақ, ол мындай үшбұрыштар көп емес. Мысалға, 4, 3 және 4 десе, біз білеміз де 5 екенін. Тура сол сияқты. 25 десе 10 және 20 болуы мүмкін ғой. Ол өзі 25-пен көп келетін, яғни бүтін диагоналдар мына жерлер бүтін болу үшін ол 10 мен 20 ғана. 10-ның квадраты 100, 20-ның квадраты 10 мен 20 дедім ба? 15 пен 20. 15 пен 20. Он бестің квадраты 225, 20-ның квадраты 400, 625, 25 шығып тұр. Көрдіңдер ма? Яғни мыналарды біз өте көп кездесетін үшбұрыштар ғой, нелер, пифагор үшбұрыштар деп айтатын. 20, 15, 25, мысалы 5, 4, 3 деген сияқты. Сонымен біз осылай шығар деп көреміз. Негізі көбіне осылай беріледі десе, неге? Өйткені бірінші шығу керек қой. Сонда мына диагоналы жартысы 20 болса, мынау 20, яғни бір диагоналы не болып тұр? 40 болып тұр. Мынау 15 болса, мынау да 15, екінші диагонал қанша? 30. Ол шынымен де келіп тұр. 40-тан 30 алсақ, 10. Осылай диагоналы осылай шығар деп біз тауып аламыз білем. Енді аудан табу деген ол оңай нәрсе. D1 көбейтілген D2 бөлінген 2. 40-қа 30 көбейтіледі, 2-ге бөлінеді. Иә? 2-ні көбейтсек 1200. 1200-ді 2-ге бөлеміз. 600. Есептің жауабы ол бізде D нұсқасында. Шығарып көрсете аласыз ба дейді. Мынаны ма? Шығарып. Ол қазір дискриминант болады өзіне жерден шығаратын болсақ. Ұзақ болып кетеді. Шығарып көрсете салайын ба бір жағынан. Шығарып көрсетейін жарайды. Қараңыздар. Ондай есептер шығару болады. Мынау бізде мына жер қиын болмаса әрине жарайды шығарып беремін. Бізде мынандай формула бар, иә қараңыздар. D1 квадрат қосылған D2-нің квадраты тең болады 4A квадрат деген формула бар. D1 квадрат D2 квадрат екен қосқан кезде 4A квадрат шығады. Просто жөнелесеңіз басқа сан болып қалса, иә дұрыс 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 айтасыз. Басқа сан болып қалса, иә шығару керек болады. Міне мынандай формула бар. Түсінікті ғой. А квадрат дегеніміз мынау А қабырғасы 25-тің квадраты қанша? 625. 625-ті 4-ке көбейтеміз. Сонда қазір мен мына жақтан 625 көбейтілген 4-тен 2,5 мың. Сонда жазып қояйық. D1 квадрат қосылған D2 квадрат тең 2,5 мың. Міне. Енді мына берілгенін де квадраттаймыз. Ол міндетті түрде осылай екінің қосындысы береді кейде, кейде екеуінің айырмасын береді. Разница жоқ. Екінің осын аламын да қазір екі жақты квадраттаймын. Мынаны квадраттаймын, мынаны квадраттаймын. Сонда мынау бізде а квадрат, а минус b-ның квадраты, мынау 10-ның квадраты болады. D1 квадрат минус 2 D1 көбейтілген D2 қосылған D2 квадрат. Тең 10-ның квадраты 100. Түсінікті шығар иә бұл жерге дейін бәрі. Енді қараңыздар, D1 квадрат D2 квадрат мына екінің қосындысы бізде бар. Міне қанша? 2,5 мың. Осыны қоя салам қазір. 2,5 мың минус 2 D1 көбейтілген D2 тең 100 болып тұр. Көрдіңдер ма? Мына екінің қосындысының алдына қоя салдым. Енді бізге мына минус 2 D1 D2-ні плюс қылу керек, ары қарай жібере салайын. Мынаны бері қарай алып келем. Сонда ана 100 минус болып келсе 2400 болады, анау 2 D1 көбейтілген D2 болады. Енді бізде аудан неге тең? Міне мынаған тең. D1 көбейтілген D2 бөлінген 2-ге тең. Сондықтан ондай болу үшін не істеу керек? Екі жақты да қаншаға бөлу керек? 4-ге. Сонда мынау не болады? 4-ке бөлсек. D1 көбейтілген D2 бөлінген 2 болмай ма? Мынау ауданы шықты міне бізде мына жақтан.
Onda mınan 4 bölse kanca? 600 eseptin жоо ба шаарлы болса болот. Шаарууда негизи катты неэмес кыйын эмес. Келеси AB тең 2 сантиметр. AB деген яны мына куб берген бизде. AB 2 сантиметр, яны 1,42 десе, яны бар 42 тең ғой енді куб десе. B1 AB және D1 дейді. Қараңыздар, B және D1 деген сөз міне. Бұл не бұл? Бұл кубтың диагоналы. Мына нүктеден мына нүктеге дейін баратын болса, оны кубтың диагоналы деп айтамыз. Кубтың диагоналы формасы бар. Оп-оңай. Қазір мен 18 ба? Кубтың диагоналын формасы қандай? Так. 2 түбір асты 3 дейді. Жоқ. А, жауабын айтасыз ба? Дұрыс, дұрыс. Кубтың диагоналын формасы түбір асты 3 ді. Міне. А түбір асты 3. Д тең А түбір асты 3. А деген кубтың қабырғасы ма? Бізде 2 ол берілген сонда. Есептің жауабы 2 түбір асты 3. Ол бізде Д нұсқасында тұр. Келесі 19-шы есеп. Өте қызық есеп. Қызық болғанда кішкене қиындау есеп ол. Қазір мен оның несін көрсетейін сіздерге. Жалпы шарға байланысты ұбытыда келетін есептердің 3-4 түрі бар. Шар, иә, сфераға байланысты келетін есептердің 3-4 түрі бар. Солардың бір түрі мынау. Өте жиі келетін түрі 1-2 қима беріледі. Аңыздар. Шарды қияды 2 қима. Екеуі де параллель жазықтың шар центрінің екі жағында орналасқан дейді. Яғни мына центрі шамамен мына жерде болса шардың центрі. Фиксировкасы. Шардың центрі мына жер болса, сол центрінің екі жағында жатыр. Екі қима, яғни бір кәдімгі алманы деп айтсақ болады, немесе допты былай қиған кезде шеңберлер пайда болады. Осы екі жазық берілген. Және осы екеуінің ауданын беріп қояды міндетті түрде. Ананың да одан беріледі, ананың қазір кешіресіздер. Қазір бір, бір секунд. Алдан сәлем. Мен сәлемдер мен. Та не деген жүрекшілер. Ал, ары қарай шығарайық. Жалғастырайық. Мен осында екі жазықтық шарды қияды. Біреуі мына жақта, біреуі мына жақта, центрдің екі жағында жатыр. Мынаның ауданы беріп болған. Қазір көрейін мен ауданы қанша екен. 81. Кішкентайынікі 81. S 1 тең 81 пи. S 2 екіншісінің ауданы 144 пи. Сонымен бізге екеуінің арақашықтығын береді сосын. Екі жазықтың арақашықтығы. Мына жер. Мына жер 21-ге тең. Қателеспесем, иә, 21. Мен неге жазып қойын? Міне. Осындай екі берілген береді, мынаның ауданы, мынаның ауданы екеуінің арақашықтығы келеді. Сонымен мына сфераның радиусын сұрауы мүмкін, в общем, кез келген нәрсе сұрауы мүмкін. Бетінің ауданын сұрай салады, көлемін сұрай салуы мүмкін. Бізге басты мақсат осы сфераның несін табу, радиусын табу. Енді бұл былай қараған кезде мынау
мыналарды былай қосамыздар, но трапецияға сырттай сызылған шеңбер сияқты болып қалды. Планиметрияның есебіне айналып кетеді, түсінікті. Мына стереометрия планиметрияға айналады. Сонда мынау жанынан қараған кезде былай көрінеді. Но трапецияға сырттай сызылған шеңбер сияқты болып қалады. Сонда мына жер, міне, мына жерді, мына жер, мынау бізде жаңа жазықтардың радиустары. Мынаның радиусын табу қиын емес, 81 пи деген сөз, яғни радиус қанша? 9-ға тең, өйткені ауданның формасы пи эр квадрат қой. Пи эр квадрат десе, яғни 9 деген сөз радиусы. Мына жерде жазып қояйық, 9. Мына жер 144 болса, 12 деген сөз радиусы. Оны геометрияны шығарып жүрген болсаңыздар, білу керексіздер. Енді бізде осыларды біле отыра, мына шардың радиусын табу керек. Қараңыздар. Сонда мына жер, мына жері, мына жер 9 ғой жаңа айтылған. Сонда мына былай қарай қазір мен түсірсем, мынау не бізде? Ара қашықтығы 21. Қазір мына жақтан бір биіктік түсейін мен. Мынау да 21, мынау барлығы 21. Сонда мына жер, қараңыздар. Мына О, O1, O2 дей салайын. Мынаны А, Б, С, Д деп белгілейік. Енді мына жерді жарайды, К дей салайын ба. Қараңыздар. Мына жер, мына жер 9 жазылып тұр, 9. Онда мына жерде 9 деген сөз, иә? O1K-да 9. Онда бізде мына КЦ қанша болады? Мынаның өзі 12 болса, онда КЦ 3 болмай ма? Так, енді мына трапецияға сырттай сызылған шеңбердің радиусы деген форма жоқ. Біз трапецияға сырттай сызылған шеңбердің радиусын мына үшбұрышта қолданып шығарамыз әрқашан да. Мына диагоналды қосып жібереміз қазір. Былай қарай. Міне. Мынаны біз мына үшбұрышты көрдіңіздер ғой, пайда болған. Б, Д, С деген үшбұрыш. Осыған сырттай сызылған шеңбердің радиусы болады ма? Осыдан да осының үшінен өтіп отырмын. Осыған сырттай сызылған шеңбердің радиусы деп қарастырып барып қана табамыз мынаның радиусын. Сонда ол қандай форма? Радиус табатын R тең A, B, C бөлінген 4, S деген форма. Бізде сондай форма бар, білетін шығарсыздар. Бұл кез келген үшбұрышта және тең бүйірлі үшбұрышта ғана қолданылады. Енді бізде мынау кез келген үшбұрышы ешқандай қабырғасы бірдей емес, тең бүйірлі де емес деген сөз. Енді бізге мына қабырғалар керек. Енді қараңыздар, мына жер 9 болса, мына жер, мына жер 12 болса, онда мынау қанша болды? 21 болды. Мына жер, мына жер 21 деп қойған. Мынау да 21, мынау да 21. Онда пифагор бойынша не болады? 21 түбір асты 2 шығады. Иә, мына квадратты қосамыз, мынау шықты міне. Мынау бар. 12 мен 12-ні қоссақ 144 болды, түсінікті. Енді мына жер керек. Мына жер. Оны табу үшін 21-дің квадраты 441, оған 9-ды қоссақ 450 түбір астында. Түбір асты 450. Немесе ол түбір асты 450-ді шығарып жіберетін болсақ, 10 шығады ішінен, сосын 3 шығады 30. Так, түбір асты 450. 450-дің ішінде түбір астынан шығып кете алатын сандар бар. Ол 225 қой мынау. 450 дегеніміз 225 көбейтілген 2. 225 деген ол бізде 15 түбір асты 2 деген сөз. Міне, үш қабырғасы табылды. Мынау бар, мынау бар, мынау бар. Енді мына үшбұрыштың ауданын табу қалды. Мына үшбұрыштың ауданын, мына биіктік бар бізде, табаны бар. Сол арқылы қазір аудан тауып аламыз. S тең. Мына табаны 24 жаңа айттық. Биіктігі 21. 2-ге бөлеміз. Сонда мына үшбұрыштың ауданы шығады. Мына үшбұрыштың ауданы. Былай қарай қысартсақ, 12. 12 көбейтілген 21 болып тұра берсін жарайды, оны шығармай ақ қояйық. Сонымен мына жерге қояйық, бәрін таптық біз. А, Б, С, яғни үш қабырғасын көбейтеміз. 21 түбір асты 2 көбейтілген 15 түбір асты 2 көбейтілген мына қабырғасы 24 бөлінген 4 көбейтілген ауданы таптық және 12 көбейтілген 21. Енді жерде қысқаратын нәрселердің бәрін қысқартайық. 21 мен 21 қысқарады, 12 мен 24 қысқарады 2 қалады, 2 мен
4 қысқарады. 2 қалады. Тубрасты 2 мен тубрасты 2 болады да, оны 2 мен қысқарады, 15 қалды мен. Табылды. Мына шардың, я, бұл жерде шеңбер болып қалды ғой. Радиусы 15-ке тең. Яғни мына шардың да радиусы 15-ке тең. Бізден шардың бетінің ауданын сұрап отыр. Бетінің ауданының формуласын білетін шығармыз. S беті шардың 4 pi r квадрат. Яғни 4 pi көбейтілген 225. 15-нің квадраты 4 пен 225-ті көбейтсек 900. Есептің жауабы 900 pi. Бұл бізде сан нұсқасы. Түсінген оқушылар болса 1-2 лайктан. 2 2 оқушы түсінікті. 2 оқушы 3 4. Дәрі. Енді бұл өте көп келетін есеп мынау. Сондықтан берілгендер ауысып келе береді мына жерлер. Түсінікті ме? Ақсап түсініп алыңыздар. Келесі 20-шы есеп шығарайық. Күрделі, әрине ол күрделі. Геометрияның ішіндегі ең күрделі есептердің бірі ол. 20-шы есеп. Өрнекті ықшамдаңыз деген енді қиын дейді. Енді мен бірден айттым ғой, математика деген оңай емес ол. Оңай деп жүргендерге ол. Сенбей қойыңыз. А квадрат қосылған А қосылған 4. Тағы да тұбырасында а квадрат қосылған минус 6 а қосылған 9. Осыны ықшамдау керек, егер а 3-тен үлкен болса. Радикал дейді. Радикал деп айтайын ба бұны? Мен радикал деген сөзді қолдамаймын өзім негізі. Өйткені ауыр сөз ғой. Алай 3600 пи жауабында бар ма еді дейді. 3600 пи? Жоқ, онда жауап жоқ тұғын. 400 пи, 500 пи, 900 пи, 600 пи, 300 пи деген жоқтар бұл. Енді мына есеп мынау не үшін беріледі, не мақсатта берілгенін айтайын. Мынау бізде формула. А минус 3-тің квадратының астында тұрған. А квадрат қосылған А қосылған 4. 4. Мынау бізде түбір астында жазайын. А минус 3-тің квадраты. Мына тұбырасына шыққан кезде мынау екі түрлі шығу мүмкін. А минус 3 болып шығу мүмкін, немесе 3 минус А болып шығу мүмкін да. Сол үшін мынау беріледі. А қараңыздар, 3-тен үлкен, яғни 4 мысалы, 5 болуы мүмкін, айырмашылығы жоқ. Сонда шыққан кезде тұбырасынан қазір қысқарған кезде А минус 3 болып шыға ма, 3 минус А болып шыға ма, сол үшін керек. А минус 3 болып шықты десек қойырамыз. А-ның орнына 4-ті қойсақ, 4-тен 3 алсақ бір ғой. Яғни дұрыс, тұбырасынан оң сан шығу керек. Яғни мынау қазір тұбырасынан а минус 3 болып шығады, соны білдіру үшін тұр. Тең. Сонда 2 мен тұбырасы жойылады қазір. А квадрат қосылған а қосылған 4, а минус 3 болып шығатын болды мынау. Ары қарай а квадрат қосылған а қосылған 4, а минус 12. А квадрат қосылған 5А минус 12. Дұрыс па өзі? Дұрыс. Жаздым ба? Мен берілген қайда кетті оны. А, кешіресі, арасында қосу бар екен. Қате онда анау. Қосу екен әйелді, көбейту емес. Қосу болса, яғни А квадрат қосылған А қосылған 4, қосылған А минус 3. Сонда А квадрат қосылған 2А и қосылған 1. Бұл бізде тағы да формула, А плюс 1-дің квадраты. Мына жерде плюс болса, ол ешқандай не жоқ, бұл жерде проблема жоқ жаңағыдай. Бірден қысқарады да тұбырасымен А плюс 1-дің өзі шыға салады. Есептің жауабы А плюс 1, бұл бізде нұсқасы.
bizde көрмендердин саны барган сайын азайып барады мына эмне караңыздар мындай эсеп берилген эми мынау сандары да күрдүүлүгү сондай кичине ыңгайсыз эсеп 21 э 3 үйдүн көлөмдөрү берилген ар үйдүн өзүнүн көлөмдөрү бар мынанча метр мынакы мынанча метр куб мынанча метр куб бул үйлөрдүн жылдууга баарлыгы 1 миллион 575 миң теңге катты окуңдар теңгени алардын көлөмдөрүн пропорционал этип бөлүңүз дейт караңыздар бул жерде мынандай логика неде жатат мынанын баарлыгын ауданы тауып алайык э баарлыгынын ауданы канча болот баарын кошуп чыгатын болсок бизде 7875 метр куб чыгат агайдын үмүтүн актаңдар мына не кетти фокус мына баарлыгынын көлөмү түшүнүктүмү үйдүн бүкүл 3 үйдүн көлөмү энди мисалга биз эң биринчи үйдүн көлөмүн эсептеп алсайын мен эң биринчи үйдүн көлөмү 3615 осу бир үйдүн көлөмүнүн бөлүмүн мына жалпы көлөмгө мине сонда мынау жанагы осы үйгө тийиштүү бөлүк чыгат да мына биринчи үйгө катышты ауданнын бөлүгү осу бөлүктү жанагы неге көбөйтсөк акчасына эсептин берилгенин кайтадан көрсөтүп жатат мына эсептин берилген бул бурунан келип жүргөн эсеп бул скрин жасап алсаңдарчы тез тез тарс тарс эткизип немесе кайтадан көрөсүңөр кийин сонымен мына осу үйгө катышты бөлүк деп түшүнүү керек мына өзүнүн долясы э былайча айтканда үйдүн биринчи үйдүн долясы жалпы көлөмүнөн анча көлөмдү алып туруп сонда ул мына 15 000 1 миллион 575 000 теңгенин мынанча бөлүгүн төлөө керек го энди өзүнө катышты осу көлөмгө катышты ну мына көбөйтө саламыз мынаны сонда мына минаны кыскартсак 5 болот казыр э 5 3 000 мынаны 5ке бөлүшөтүн болсо 723 000 теңге чыгат убакытты алмадаш кайта көрөсүңөр сонун эсептин жообу 723 000 болду биринчиси а ондай жооп бир убакта эми сондуктан калгандарын эсептемей ак коеюк бирден белгилей саламыз мына 723 000 деген тек гана бадатыр мына энди мындай эсептерди эсте сактап калуу керек деп айтайын ба элди кылай айтсам болот экен энди 22 эсепке караңдар 22 эсеп күрдүү эсептердин катарына кирет 22 эсеп бирден айтайын мен чыгаруу жолуна келетин болсок мен аны казыр чыгарып көрсөтпөйм анткени ал көп окшо ауыр болоюн деп тур бунун оңой жолун көрсөтөйүн мындай эсептерди негизи чыгаруу жолунун бир мындай адиси бар клеткаларга бөлүү караңыздар мына бир кое мына бир сондуктан мына бир боюнча былай бүйтип бир бөлүп коем энди эки эки боюнча дагы да бир бөлөм энди мына жерде үч бар деген сөз э экиден кийин үч сосун төрт го сону ровно бөлүү керек бирок бөлдүм энди былайга карай бизде бир клетка бар экен мин арасында сондуктан сону бөлөм энди мине караңыздар энди бул жерде маселе мынада мына клеткалардын санын санау керек канча клетка боелган анда мына бир клетка толук боелган э яны бир жооп бар энди мына экөө ровно жарты жартын көрүнүп турго кошсак ровно эки чыгат мыналардын баары эки чыгат энди мыналарга караңыздар мына жерде момент мынау жартысынан кичине көптөү э сонда 0.05 эмес 0.06 дей салайык мынаны мынау да жартысынан кичине көптөү э сонда мына экөөнү кошкан кезде бирден кичине көптөү сан чыгат мынау эки болду мынау 1.1 болду яны 3.1 деген жоопту издөө керек го бизге түшүнүктүмү мына экөө эки чыкты мына экөөнү кошкан кезде
Бирден көптеу болуптур. Неге айткен жартыдан көптеу мына. Экеуи 0.6-тан дизлайк мисалы. 1.2 чыкты. 2-ге 1.2 болсо 3.2 мисалы. Шама мен. Ол бизде 3 бүтүн деген жооп бирөө ак мына өзү. Калгандары өтө алыс көп турса. Мына осылай чыгарган эң тиімдиси болот деп өзүм ойлойм. Бұдан оңай атыс жоқ негізінде. Так, келесі. Жиырма үшінші есеп бұл бұрыннан келе жатқан есеп, мен бірден оңай жолын айтамын. Есеп беріледі. Тік бұрыш үш бұрыштың тік бұрышынан бисектік есесі гипотенузаның мынандай қатынасына бөлетін болса, гипотенузаның биіктік қандай қатынасына бөледі деп. Бұл бұрыннан келе жатқан есеп. 2012, 2013, 2014, 2015, 2016-та келетін шығар. Келетін болса. Былай беріледі. Бисектік есесі гипотенузаның мынандай қатынасына бөледі, биіктік қандай қатынасына бөледі деп сұрайды. Мына берілген квадраттай саламыз, болды, жауап сол болады. 3 бөлінген 5 деп берілді ме, онда жауабы 9 бөлінген 25 болу керек. Неге екенін квадраттаймыз міне. Болды міне есептің жауабы. Мына есептің жай түрін жаттауға болу керек бітті. Ба болады жауап. Түсініп шығар. Мен өзім оны шығармаймын ешқашан. Себебі бұл белгілеп кете береді, өйткені оны бір рет шығарып уже мен көзім жеткен да қандай болатынын. Енді 24 қараңдар. 24-те бізге бір сандар жазылған. 1, 2, 3, 4, 5, 19-ға дейін сандар жазылған. Мен қазір неге жазып қойын. 1, 2, 3, 19-ға дейін. Мына фокус деген қиналды ғой. Мынаған дейін сандар жазылған, енді бізге былай деп жатыр. Осы сандардан барлық жұп сандарды, сосын үшке бөлінетін сандарды алып таста дейді. Мынаның ішінен. Сонда қандай сандар қалды дейді. Жұп сандарды алып тастайтын болсақ, бізде бір жұпқа кірмейді, қалады. Әрі үшке бөлінбейді ол, қалады сонда. Екі сызып тастаймыз, өйткені бұл жұп. Үшті сызамыз, өйткені үшке бөлінеді. Төртті сызамыз, өйткені ол жұп. Бесті сыза алмаймыз, өйткені ол жұпта емес, үшке де бөлінбейді. Одан кейін алтыны сызып тастаймыз, неге? Өйткені ол жұп. Жетіні сыза алмаймыз, ол жұпта емес, үшке де бөлінбейді. Сегізді сызып тастаймыз, тоғызды сызып тастаймыз, үшке бөлінеді, өйткені. Онды сызып тастаймыз, өйткені ол жұп. Он бірді сыза алмаймыз. 12-ні сызып тастаймыз, өйткені жұп. 13-ті сыза алмаймыз, ол үшке де бөлінбейді, және бұл жұпта емес. 14-ті сызамыз, 15-ті сызамыз, 16-ны сызамыз, 17-ні сыза алмаймыз, өйткені бұл жұпта емес, үшке де бөлінбейді. Қанша сан қалды? Санап шыға саламыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Или мен өтірік нәрсені жаздым ба? 19 бар ғой. 19 алып кетті ғой. 7 болады жауап. 7 сан қалады. Сызылмай. Бұл бізде ең нұсқасында. Енді 50-ші есеп, қараңыздар, мына көп оқушылардың психологиясы мынандай. Есепті қарайды. Ой, мына берілген көп қой дейді да, болды. Оқымайды тұғын. Дұрыс па? Дұрыс айттым. Білем ойын. Ол не айтып тұр, бұл қарамайды, болды. Бұл ол үшін алынбайтын қамал сияқты болып көрінеді негізінен есепті көп оқушыға. Кішкене оқысаңыздар, ми адамға не үшін, адамға ми не үшін берілген, кішкене ойлау үшін берілген. Ми ойламаса, адамның миы тұра берсе, не қылады екен? Кішкене андай өзгерістерге ұшырап, мысалы бір кез келген тамақ тұра берсе не болады? Ашып кетеді ғой сол сияқты ғой. Сондықтан миды кішкене жұмыс ету керек. Бір оқып көре салайық. А санын қандай да бір төрт сандардың қосындысы ретінде жазған. Иә, 54 бір төрт санды қосқан кезде шыққан да, 4 54 деген сан. Енді бізге айтады. Төрт санның біріншісі дейді қараңдар. Біріншісі мен істеген.
белгісіз бір санға алдымен екіні қосқан. Бірінші санды айтайық. Міне 54-ке 54 4 саннан құралған. Соның біріншісінде біріншісі былай дейді. Бір белгісіз санға екіні қосқан кезде шыққан екен бірінші саны. Екіншісі сол белгісіз саннан екіні алғанда шыққан. Міне, мынау екінші сан. Мынау бір қадамда белгісіз сан. Үшіншісі сол белгісіз санды 2-ге көбейткен кезде шыққан. Ал төртінші сан сол санды 2-ге бөлген кезде шыққан. Дейді. Міне. Мына төрт сан мынандай сандар дейді да. Онда бізден сұрап жатыр. Осы белгісіз санды тап дейді X-ті. Енді бізге не деді мына төртеуі нені құрайды? 24-ті құрамай ма? Бізге басында айтты осы төрт санның қосындысынан 54 шыққан деп айтқан. Болды ғой төрттен қосып жасамыз ғой. 2 мен 2 қысқарады. Жойылады. Иә? Сонымен 2x. 2x-ке 2x, 4x. 4x-ке мынау жарты 4,5x тең 24. Яғни x тең 54-ті бөлеміз 4,5-ға. Қанша болады? 54-ті 4,5-ға бөлеміз. 12 ма? Оның дегенімізде сын нұсқасында. Сонымен біз бұл нұсқаны да аяқтадық. Е, 13, 14 адам қалған екен. Жаман емес, алдында 7 адам ғана, 6 адам ғана қалған тұғын. Менің енді қалауым 35-30 талдан шағы келесі жолы алады болсын. Мамам сізге рахмет айтып жатыр. Мамаңызға сәлем айтыңыз. Нақ сабақ болды, рахмет, рахмет. Енді қашан сабақ болады? Енді келесі сабақ құдай қаласа мен мына сабақты ВКонтактеге қоямын. 50 репост жинау керек. 35-12 дейді. Иә, құдай қаласа біз бәрін талдайтын боламыз. 35-30-ға дейін бәрін. Тәуелсіздік мейрамы құтты болсын ағайын. Иә, тәуелсіздігіміз баянды болсын, ұзағынан болсын. Еліміз жеріміз аман тыныш болсын. Бір факторды білесіз ба? Рахмет сізге дейді. Фактор деген не ол? Факториал ма? Фактор деген нәрсе білмейді екен. Факториал шығар мүмкін. N факториал. Амин. Дейді. Так, сұрақтарыңыз болса қойсаңыздар болады. Сабақтан тыс сұрақтарыңыз бар болса, 50 репост жасаймыз ендеше. Иә, құдай қаласа 50 репост жасаңыздар, достарыңызбен бөлісіңіздер, шақырыңыздар, олар да көрсін, білсін, дискриминантты оңай жолмен шешу. Дискриминантты оңай жолмен шешу. Не ма? Вет па? Вет. Ветті білеміз ғой. Ветті білеміз. Етті білеміз. Ет кеше аласың ба? Жоқ, фактор. Жоқ, фактор. Дейді. Ол бөлек дейді. Болды болды, түсіндім. Ана көбейтіп аласың да алдындағы санды. Еттен бәрін шеше алмайсың ғой. Түсіндім, мен алдындағы санды былай көбейтіп аласың. Стереометрияны тез үйрену үшін тез үйрену дегенге мен ондай нәрсеге не қылмаймын, қолдамаймын. Мысалға тез тез бір айда 20 балл жинап аласың, 19 балл жинап аласың деген нәрсе ол мүлдем өтірік нәрсе. Мен сіздерге айтайын, бұл тарих емес қой. Математика деген тарих емес, жаттап ала салатын. Математикада еңбектену керек, есеп шығару керек, отырып алыңызда кез келген тест алып шығарыңыз, мынаны шығарыңыз, ананы шығарыңыз. Сосын тақырыппен көп жұмыс істеу керек. Мысалы сіз қай тақырыптан қиналасыз, иә? Туындыдан қиналасыз ба, алғашқы функция ма? Курста сабақ бересің ба дейді.
бересиз ба деп сураган дурус болгон чыгар. Мен Темиртоо қаласында дәл қазір сонда курстар жүргізем. Мен хабарландыруда айтқандай, Алла қаласа осы онлайн курс жүргізетін шығармын. Яғни кәдімгі тақырыппен өзім жоспарлап жатырмын. Мысалы бір тақырыпты аламыз, яғни бүкіл тақырыптарды солай онлайн режимде, яғни мен кәдімгі түсіндіремін, сіздер сұрақ қоясыздар деген сияқты. Солай түсіндіретін шығармыз. Осы дұрыс қой. Я бұл бөлек енді, бұл как бы бонус. Ағай түбірлерді өсіретінмен қалай қояды. Өсіретінмен қалай қояды дейді. Енді ол есептің өзіне байланысты, мен дәл қазір айтып бере алмаймын ғой. Нақты есеп болса мен айтып беретін едім. Тағы сұрақ, ұбт-ның өзінде прогнозды есептерге қарағанда жеңіл болады ма екен? Осылай да жақсы ғой. Бұл келесі сабақ нешеде? ұбт-ның өзінде мынаның ішіндегі есептер бар ғой. Осының ішіндегі есептер 70-80% келеді. Мына 35-30 деген ішіндегі есептердің барлығы келеді. Міндетті түрде. Я бересіз ба? Деймін келген. Я мен онлайн курс сабақ беремін, мен кәдімгідей мектепте дайындық курстарын жүргіземін Теміртау қаласында. Солай маған оқушылардан ұсыныс көп сұрап түскеннен кейін, ағай онлайн сабақ өтіңші дегеннен кейін мен соны ойлап жүрмін. Ондай репост жасамаса өкінішті болады дейді. Былтырғы ұбт-ны сіздің уфаңызға жіберсем шығарып көрсете аласыз ба? Былтырғы ұбт-ты шығарып көрсете аласыз ба? Негізі шығарып көрсете аламын мен, ешқандай маған не емес. Тек біз мыналармен жұмыс істесек па деп жатырмын, өйткені осылардан келеді. Онлайн жақсы болушы еді дейді. Онлайн не үшін істейін деп отырмын, өйткені ол біріншіден арзан болады онлайн. Егер мен сабақ өтетін болсам, біз күніне 1,5 сағат 1 сағат өтетінбіз. Онлайн сабақ бір тақырыпты талдаймыз, жалпы сол тақырып бойынша есептер шығарамыз, және ол өте арзан болады. Мен естуімше бір оқушылар айтып жатады, ағай бір группа бар екен деп, яғни бағасы 11 мың деді ма, 13 мың деді ма, 13 мың деді ғой деймін, по-моему. Яғни онлайн сабақ ютуб арқылы ма? Иә, ютуб арқылы, яғни кәдімгі трансляция жасаймын мен, кәдімгі видеокамерамен түсіндіремін сабақтарды, яғни тақырып түсіндіремін. Мысалы бір бүгін айтамын, мысалы логарифмдік теңдеулер немесе логарифмдік өрнектер деген сияқты. Иә, стрим жасаймыз. Ютуб қатады дейді. Ютуб қатады, хабарлайсыз ғой дейді. Иә, құдай қаласа хабарлаймын. Оны мен январ, яғни қаңтар айында бастайтын шығармын ол курсты. Көптеген оқушылар бекерге шығындалып жүрген сияқты, менің ойымша бір топтарға кіріп жүр. Қай қалада бересіз курс сабақтарды? Мен киігіммен түсінбедім. Қай қала? Мен Теміртау қаласында сабақ беремін. Төлем жасау киігіммен болады де, әрине ол, бірақ не сұрады ол киігі деп, соны түсінбей қалдым. Төлем ба? Төлем жасау, иә, киігі кошелек арқылы жүргізіледі. Киви кизет ол одан да қатты қатады, ол оның серверлері нашар кивидің. Кивидің серверлері нашар. Ютуб дұрыс та негізі, кішкене ол жерде қатат болғанда, егер көп адам кіріп кететін болса ол қатып қалады әрине. Көп адам кірмейді әрине. Мысалға мен максимум 20 адам жинаймын онлайн курсқа. Курстағы сабақтарым қысқаша айта салайын, сағатына 250 теңге аламын мен. 15-20 адаммен қатады дейді. Енді оқуға қазір салыңызшы осы вариантты, уақыт болса. Иә, салуға тырысамын. Менің сабақтарым Қазақстан бойынша ең арзан. Калькулятор алып кіруге бола ма? Техничный оқытуға дейді.
Енді ол әркімнің өзінің несіне байланысты, бағына байланысты. Ауа райы қалай Теміртауда? Ауа райы жақсы. Таңертең суық болған, қазір жылы жылы болды қазір. Мұғалім болып жұмыс жасайсыз ба? Жоқ. Мұғалім болып жұмыс жасамаймын. Қайда болады курс? Кожа бір болсын кейін. Геометриядан қаншасы? Қалай келеді? Так, геометриядан 4-5 есеп келеді. Ары кетсе максимум. 4-5 есеп, оның екеуі планиметрия болуы мүмкін. Үшеуі стереометрия, немесе үшеуі планиметрия, екеуі стереометрия келеді. Есептері қатты қиын емес. Сосын бір айтатын нәрсе, менде 2015 жылғы ОБТ-ның базасы бар. Кәдімгі 190 нұсқа бар. 2015 жылы тапсырылған ОБТ кітапшалары бар. Солардың ішінен мен геометрия, яғни барлық тақырыптарды бөліп-бөліп есептерін жинаған, жинап жатырмын қазір. Сол бойынша мүмкін сабақ өтем. Мысалы, 2015 жылы геометриядан мынандай есептер келген деп, сол есептердің шығару жолдарын көрсетуін шығару мүмкін. Ол қалай? Қиын сұрақ қойсын деп теоремасын есептер келеді ме? Әрине, кез келген тақырып керек. Бізге бере аласыз ба сол фотоға түсіріп? Бізге бере аласыз ба соларды фотоға түсіріп? Жоқ, оларды бере алмаймын мен. Өзгеріс бар ма? Өзгеріс қатты емес негізі. 2015-тің ОБТ-сы есептері қиын емес, өте оңай. Мысалы, дәлел мынау. Я, мыналар сол жаңағы ОБТ-дан алынғаннан бәрі. Есептердің бәрі сол ОБТ-дан алынған. 2015 жылы жазылған ОБТ бар ғой. Солардан жиналатынлар. Тағы қандай сұрақтарыңыз бар? Көп қой, қайсы бірін фотоға түсіреді, иә? Қайсы бірін фотоға түсіргенде менде электронды нұсқасы бар. Электронды нұсқада ғой. Кімге қажет болса, маған ВК-дан жазып хабарласыңыздар. Қалай алуға болатынын айтам. 2016 пробниктері 2016 жылы шығады алар аласа. Арт жағында 2016 тұр. Я, менде бар. Осы пробниктері бар. Я, бар болса, от солармен дайындау керек сіздерге. Алып есептерін бәрін шығару керек. Сіз одан ОБТ-дан алыңыз. ОТО жоқ, ОТО оны бермейді ғой. Ол бізде секретный информация. Достарыңызға, сыныптастарыңызға барынша айтып, қайтадан айтамын, таныс арқылы, иә, таныс арқылы алған мен оны университеттен. Сіз ОБТ-дан қанша алдыңыз математиктен? Мен ОБТ-да математиктен 24 алдым. 24 балл. Жалпы 119 балл алғанмын. Негізі математиктен де химиядан да негізі мен өзім химикпін. Мамандығым бойынша. Басқа пендерде өзгеріс бар ма? Білмейсіз ба дейді. Қай жылға тапсырдыңыз? Мен 2008-де тапсырдым. 2008 жыл ең ОБТ-да тарихында ең ауыр жыл. Кез келген 2008 жылы бітірген оқушылар болса, егер әпкелеріңіз, ағаларыңыз болса, сұрап көріңіз. Өте ауыр болды. Неге? Өйткені біз ең бірінші осы 5 пән дегенді біз бастағанбыз. Яғни орыс тілі қосылған жыл, біз бітірген жыл басталған. Біз бітірген жылы мынандай сұрақ қоятын бір-біріне. Қанша балл алдың емес, пробныйдан өттің ба деген сұрақ қойылады бір-біріне. Иә? Өйткені жалпы Қазақстанда оқушылардың 50%-ын көбі пробныйдан өте алмайған. Түсінікті ғой? Яғни гранттардың бәрі бос қалып кетті. Содан кейін министрлік пробныйды, проходнойды 50 балдан 45-ке түсірді. 45-ке түсіріп, 45 балмен грантта оқыған оқушылар болды менің өзім группамда. 45 баллмен грантта оқыған оқушылар болды. Сондықтан ол өте ауыр жыл болған. Логикалық сұрақтар ары кетті, екеу келетін шығар. Иә, екеу келеді.
deb o'ylayapman. Сұрақтарыңыз, тілектерге сәттілік серік болсын. Иә. Қай сұрақтан қате жіберіп алдыңыз? Мен білмеймін шыны керек, қандай есептен қате жібергенімді. Мен 25 деп шыққанмын, бірақ 24 болып қалды. Химиядан 25 балл деп шыққанмын, ол да 24 болып қалды. Алтын белгіні ақтағаннан кейін мен кірген жоқ апелляцияға. Сені кітаптың. Сен, рахмет. Қазірна сіздің жазатқан ұбытларыңыз өте оңайна есептер. Біздің кезіміздегі есептер, біздің кезімізде келген мәселе есептерді көрген болсаңыздар, білмеймін қалай болады. Осы проблемнің ішінде тригонометриялық жүйе шығардыңыз ба жаңа? Тригонометриялық жүйелер оңай ғой, бірақ қандай болса да. Сақ рубля. Қандай жүйе болсын, не болсын. Тек жаңа сұрақтар, логикалық сұрақтар көп келген. Мына комбинаторикаға байланысты есептер көп. 2015-те шарға байланысты көп сондай. 20-сында жаңа нұсқалар келеді. 35-31'den bastap logikamda kılay damıtsam bol. Logikanı damıtu da bilmeydigim. Şimdi gerek logikanı kılay damıtu olabadın. Mektepte endi osmen tapsırıp jürma. Bizde basqa sırtağ eleksini. Ya, bükül Qazaqstan osmen tapsırdı. Mına kadimgi ministerlik şarağı mına. Bilim jäne ğılım ministerligi şarlığan. Мына артында тест 2016 жасап болған. Екен 2016 жылы оқу жылы ғой, сол үшін жасап болған. Ай трансляция өшірмек үшін мен үлгермей қалдым. Иә, әрине, өшірмеймін. Сақталып тұрады. Ну, мына кәдімгі официальный не шығарған, тест центр шығарған. Осы кітапшалар. Жарайды онда. Ертең құдай қаласа тағы шығарасыз ба дейді. Мен айттым ғой, 50 репост жеңіп алу керек. Алмайды ғой, ұсыныңыз 7 жастан. Басқа темаға өтіп кетіңіздер ғой. Сау болыңдар, сау болыңдар. Келесі кездескенше. Амандықта жүздескенше. Сау саламат болыңыздар.